Жаңадан құрылған Қазақ-Мажар инвестициялық қоры алғашқы жобасын бастады. Бастапқы капиталы 40 миллион долларды құрайтын қор Ақтөбе облысында жылыжай кешенін салмақ. Бұл туралы Қазагро ұлттық басқарушы холдингі басқарма төрағасының орынбасары Гүлназ Атамқұлова мәлімдеді. Белгілі болғандай, келісімшарт 25 тамыз күні Агроинвест форум 2017 форумында бекітіледі. Аталған қор агроөнеркәсіптік кешендегі қаржы тапшылығын көріп отырған жобаларды дамытуды көздейді. Алдағы уақытта қосымша инвесторларды тарту арқылы капитал көлемін 150 миллион долларға дейін ұлғайту жоспарланған. На текущую дату к нам обратились. Агроөнеркәсіптік инвестициялық форумға 120-дан астам қатысушы тіркелді. Оның 40-қа жуығы қазақстандық кәсіпкерлер. Деректерге сүйенсек, шаруашылықты алға жылжыту үшін қатысушыларға шамамен 165 миллиард теңге қажет. Жүргізілетін келіссөздер нәтижесінде жыл соңына дейін қосымша 150 миллиард теңге көлемінде инвестиция тарту жоспарланған. Сондай-ақ форум аясында Da Vinci Capital компаниясымен тікелей инвестициялық қор құру мәселесі талқыланады. Келісім құны 100 миллион долларды құрайды. Ал қазіргі таңда ауыл шаруашылығындағы шағын кәсіпкерлерді қолдау мақсатында Еуропалық инвестициялық банкімен 10 жылдық мерзімге 100 миллион евро алу туралы келіссөздер жүргізілуде. Айта кетейік, соңғы 5 жылда Қазагро ұлттық басқарушы холдингі сырттан 375 миллиард теңге көлемінде инвестиция таратқан.